Батыс Қазақстан облысы бойынша жастар саны 186.577 адам. Жалпы халық санының 26,9%-ын құрайды. Оның ішінде қалалық жерлерде 104.276 адам, ауылдық жерлерде 82.301 адам. Соңғы 5 жылда жастар санының төмендеуі байқалады. Облыс бойынша кәсіптік техникалық білім беретін 4 жоғарғы оқу орны мен 36 колледж бар. Облыстың 4 жоғарғы оқу орнында 25.073, колледждерде 15.690 студент оқиды. Жастармен атаулы жұмыс үшін облыста 14 жастар ресурстық орталығы жұмыс жасауда. Облыстық жастар ресурстық орталығы жанында 27 коворкинг орталық, 14-тен астам жайық жастары, еріктілер корпусы және оқушылар мен студенттердің өзін-өзі басқару клубтары жұмыс жасайды. 2024 жылдың 3-ші тоқсанына 35.069 адам кеңес алды. 8.412 адам тұрақты жұмысқа орналастырылды. Облыстық жастар ресурстық орталығы мен жастарды қолдау бағытында бірнеше жоба жүзеге асырылуда. Жұмыспен қамту әлеуметтік қолдау бойынша жас маман, кәсіптік даярлау, түлектерді жұмысқа бағдарлау бойынша болашағың өз қолыңда жобалары және апта сайынғы жастарға жұмыс бос орындар жәрмеңкелері. Тұрақты түрде жастарға кеңес жобасы жүзеге асырылуда. Бұл бағытта ресурстық орталықтардың мамандары халық көп жиналатын орындарда жастарға арналған барлық мемлекеттік бағдарламалар бойынша түсіндіру және консультациялық жұмыстар жүргізеді. 2024 жылы жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы мамандары 21.405 жасқа теологиялық, заңгерлік, психологиялық және жұмысқа орналасу бойынша кеңес берді. Жастар жұмыссыздығы. Ресурстық орталықтарда НИТ санатындағы жастардың дерекқор базасы құрылып, осы негізде атаулы жұмыстар жүргізілуде. 2024 жылдың 3-ші тоқсанының қорытындысы бойынша НИТ жастарының үлесі 4,8. Жалпы жұмыссыздықтың деңгейі 4,8%-ды құраса, соның ішінде жастардың жұмыссыздық деңгейі 3,6%-ды құрайды. Жастар ресурстық орталығының жобалары: менің жолым, белгілі тұлғалармен танысу кеші, жаңа толқын, студенттердің шығармашылық байқауы, жастар жарқын болашақ, жастар лагері, қош келдің сарбазым, сарбаздар кездесуі, Алтыбақан лайв, жастар фестивалі және басқа да көптеген жобалар жүзеге асырылуда. Ұлттық статистика бюросының облыстық департаментінің мәліметіне сәйкес, 2024 жылдың 3-ші тоқсанына жалпы жұмыссыздардың саны 17.003 адамды құрады. Соның ішінде 4.136-сы жастар. 2024 жылғы 1-ші желтоқсандағы жағдай бойынша Батыс Қазақстан облысында 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде 8.273 жастар белсенді жұмыспен қамту шараларымен қамтылды. Оның ішінде 3.491 бос жұмыс орындарына, 197 әлеуметтік жұмыс орындарына, 1610 жастар практикасына, 755-і қоғамдық жұмыстарды ұйымдастыруға, 256-сы алғашқы жұмыс орны жобасына, 19-ы ұрпақтар келісім шарты жобасына, 1099-ы бастау бизнес жобасына, 136 грант, 596 онлайн оқыту, 114 кәсіптік оқытуға жолданды. 2024 жылы Жасыл ел жобасы аясында 1475 жас жұмысқа орналастырылды. Студенттік құрылыс отрядтары жобасы бойынша 200-ден астам жас жұмыс істеді. 2024 жылы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 251 жас маман 1 миллиард 949 миллион 694 мың теңге несие берілді. Ал 802 жас маман 296 миллион 908 мың теңге көлемінде бастапқы көтерме жәрдемақы алды. Биылда тәуелсіздік ұрпақтары гранты өз жалғасын тапты. Жоба аясында 1 миллион теңгеден 10 грант берілді. Жас проект бағдарламасы бойынша 8 жоба жарияланып, 8 адам 1 миллион теңгеден грант ұтып алды. Облыста жастар саясатын іске асыруға 216 миллион теңге бөлінді. Батыс Қазақстан облысында 51 жастар қоғамдық ұйымдары және республикалық жастар ұйымдарының 6 филиалы тіркелген. Жастар ұйымдарының құрамында 10 мыңнан астам белсенді жастар бар. 2023 жылы облыста жайық жастары тұрғын үй бағдарламасы іске қосылды. Аталған бағдарлама аясында жастарға жеңілдетілген несие беру үшін жергілікті бюджеттен 600 миллион теңге бөлінді. Бағдарлама аясында бүгінгі таңда жас отбасыларға 41 пәтер берілді. 2025 жылға жергілікті бюджеттен 1 миллиард 260 миллион теңге қаржы бөлініп, 70-тен астам жас отбасын қамту жоспарлануда.